Бензин мен дизель отынын экспорттаушылар акциз төлеуден босатылды. Үкімет осындай қаулы шығарып отыр. Оған сәйкес жеңілдік жасау процесі жыл соңына дейін жалғаспақ. Ескеретін бір жайт, бұған авиациялық отын түрі жатпайды, себебі оның ақтаны өте жоғары. Сонда әлеуметтік маңызы бар тауарлар үшінде салынатын қосымша құн салығы төмендетілді. Әрі кәсіпкерлерде бірінші маусымға дейін салықтан босатылмақ. Ақпаратты толығырақ қашықтықта жұмыс істеу режимін сақтап отырған тілшіміз Құралай Пионер тарқатып айтады. Тікелей байланысқа ол үйінен шығып тұр. Құралай, сонымен үкіметтің ұйғарымында тағы қандай шарттар қарастырылған? Студия рахмет, үйде отырсақта тілшінің тіршілігін тастап жатқан жоқпыз. Барлық жаңалықтарды бақылап, барлығын қарап, зерттеп және өзіміздің талдауымыз жасап отырмыз. Ал мына қаулыға келетін болсақ, жалпы үкіметтің бұл қаулысы 16 наурызда президенттің өзі қол қойған, бірақ ресми бүгін жарияланып отыр. Сонымен бұл жерде не айтылды дегенге келетін болсақ, бұл жерде 4 мәселе негізінен қозғалған екен. Бірінші, бұл әлеуметтік маңызы бар тауарларға қосымша құн салығын 8%-ға дейін төмендету. Қаулыда оның мерзімі 1 қазанға дейін күшінде болады деп көрсетіліпті. Бұл импортталатын азық-түлік түрлеріне де қатысты. Екінші мәселе, 31 желтоқсанға дейін Қазақстанда өндіріліп экспортталатын жанар жағармай түрлеріне акцизден босатылу. Бұл авиациялық отынға қатысты емес. Мұнда ескерте кететін бір нәрсе, Қазақстанда жылына шамамен 400 мың тоннаға дейін бензин өндіріледі. Мәселен, былтыр 65 000 тонна болып рекорд орнатылған. Ішкі нарықты толық қамти алдық, тіпті профицитте орнаттық, сондықтан экспортты арттыруға ұйғарым шығарылған. Қазір шамамен 10%-ға жуығы, яғни 20-30 мың тоннасы Ауғанстан, Тәжікстан және Өзбекстанға сатылады. Қырғызстанға 10 мың тонна жіберу шарты көзделген, бірақ келісім әлі бекітілген жоқ. Үшінші мәселе, бұл 2020 жылға дейін туризм, қоғамдық тамақтану және қонақ үй қызметтерін мүліктік салықтан босатып, оны 0 коэффициентке теңестіру. Төртінші, орта және шағын бизнестегілер үшін барлық салық және төлемдер мерзімі 1 маусымға дейін ұзартылды. Олардың үстіне айыппұлдар мен өсімпұлдар қосылмайды. Статистика комитетінің есебі бойынша жалпы елімізде 1 миллион 200 мыңнан астам кәсіпкерлік субъектілері жұмыс істейді. Әрине, төтенше жағдай жарияланғаннан бері олардың барлығында жұмысы тоқтап тұр, демек шығында көріп жатқаны айдан анық. Сондықтан осы салықтық жеңілдік біршама оларға көмек болары сөзсіз деп ойлаймын. Біз бұл ақпаратты әлі де толыққанды мен қадағалап отыратын боламын, сондықтан әзірге мендегі ақпарат осы. Студия тізгін өздерімде. Рахмет, Құралай.